Ассалаумағалейкум достар, мен Dreamcode достар, мен сіздерге өзімнің серверімді ұсынатын боламын тағы да. Короче достар, бүгін мен серверге тағы да не қостым, не қосқанымның барлығын сіздерге қазір айтып беремін. Ең алдымен сіздер менің каналыма қосқаннан тіркеп отырыңыздар. Ал ендеше бізге достар, бізде айтпақшы не пайда болды, типа привилегия сатып алатын жер пайда болды. Ол менің ВК-ма жазасыздар, міне тұр ID кз сервер деп, казак сервер деп. Осыған жазасыздар и сразу менің серверіме менің неме кіріп кетесіздер, ВК-ма. Короче достар, қараңыздар, баланс, скорость, гравий, палец, хищник, разгон, отнимет хп, ловушка, 2х меч, исын, ревенант, огонь. Негізінде оган деп жазылып кеткен, негізі огонь болады. Сосын ревенант айс, ревенант хелл, ревенант лорд, яд және де телепорт. Ана жерде т жазылған алған, соны түзеу керек. Короче достар, ең бірінші мен сіздерге осы недемен класстармен көрсетемін. Сосын барып тағы да не қосқанды көрсетіп беретін боламын. Так достар, ең алдымен бүйтейік. Міне камера қалып қалды. M5 айтпақшы достар, үшіншісін қараңыздар, камерамен деп тұр. Негізі камера болады, мен просто камерамен деп жазып қойдым. Ол сізге просто осындай камераның видті көрсетеді. Міне от третьего лица, міне осындай. Так достар, міне қараңыздар, мынау шошқа зомби. Бұның өзінің несі бар, білесіздер, көп серверлерде шошқа зомбиға көп атсаңыздар андай экран қап-қара болып кетеді. Мынада сондай. Ата берсеңіздер қайта қап-қара болып кетеді. Мына сөзді алып тастау керек. Негізі мынаны қоймай едім мен біріншісінде істеп көрген кезде істелінбеді. Айтпақшы достар, бізде адамдардың модельдері ауысты, міне осындай. Негізі менде де модель ауысу керек, бірақ ауыспай қалып, білмеймін не үшін екенін. Өзі мынандай модель бар, міне өте әдемі. Так болды. Так бак қояйық, өзіміздің нормальный вид қылып. И енді так классиктен бастаймыз. М6 сделать Dreamcode. Міне достар, айтпақшы достар, сіздер мысалы зомби болып кіресіздер ғой, зомби болып кіргенде сіздерге автомат түрде осындай граната беріледі. Так, мына қолы оның и М53 от третьего лица. Мынада көрінбейді екен дұрыс. М53 сверху көрінем екен. Ойбай, қатты аспан айтып қалды. М53 сверху лево. Міне надо нормально көрінеді. Достар, короче, осындай. Мындай ше. Мындай екен. Анау соңғы адам екен. Жарайды. М6 сделать. Фок. Қалай? Міне достар, осындай болады. Міне. Зомби класстың несін ішті. Так, быстрее дейтін қараймыз. Быстрее ол какой-то бір қыз болу керек. Қазір көреміз. Міне достар, айтпақшы, бізде модель ауысады. Әртүрлі неге ауысып кете береді. Так, быстрее. Мынандай какой-то бір қыз байды бәрін көрмей тұрған емес па? М53 от третьего лица. Неге көрмейді? Мына бар достар, бір қыз болу керек. Қолын көрсетемін сіздерге. М534. Міне осындай кішкентай бір қыз болады, соның моделі мынау. Мына жаққа шығарып қоюым да мүмкін, модельдерді білмей тұрмын. Если мүмкін болып жатса, сияқты модельдерді шығарып қоямын. Так достар, мынау шаман осындай. Білесіздер шаман қандай екен? Осындай шаман. Крик. Короче, бұл R-ді басып тұрсаңыздар айқайлайды, я болмаса G-ді. М5 быстрее скорость ештеңесі жоқ. Но жгучий палец бұл какой-то бір қыз. Қазір көрсетсем сіздерге оның қандай екен. Так. Анда-санда адам қолданып модельдер осындай болады. Міне достар, осындай жгучий палец. Если сіздер адамға қарап тұрып, мына G-ді бассаңыздар, өсіне сөйтіп, мынау несі, гравитациясы. Бұл R-мен істелінеді. Сосын гравитация әр 8 секунд сайын, немесе 7 секунд сайын жоқ болып тұрады. Сосын 20 секундта бір зарядкасын жасайды. Шпальниц ол дейтін примерно 20 секундта ма, 30 секундта ма өзінің несін бастайды. Типа способность бастайды. Не, қараңыздар. R-ді басам. E екен осы, E-ні басам, гравитация пайда болады. G-ді басам, осындай не болады, по идее. По идее деген то есть солай болады. Так, хищникті сіздер білесіздер, көбісі білетін шығар. Негізі Counter-Strike ойнайтындар бәрі біледі, бұның кімдер екен. Хищниктің қолы, как раз осындай не болып тұрады, өзінің қолына сай болып. Бұл G-ді бассаңыздар, осындай ярыс болады, скорость қосады және. Я болмаса бұл дейтін урон жасайды. Айтпақшы, мен сіздерге мынаны жгучий палец моделін көрсеткен жоқпын да. Так, неге нары көрінбейді екен?
жарайды. 5 3 4. Так, келесі сол бізде так шаман. Міне шаман. Блин, ұрып қалған емес. М6. Так, ішінен болсын қазір. 1. Так, дринко. Міне шаманның қолы как раз осындай не болады. Міне кукласы оған жиді басып. Жоқ, так. Ені басып жатқан достар. Ені басып тұрсаңыздар өйстіп крик шығарады, айқайлайды. Достар, бұның мықтылығы қазір сіздерге көрсетемін. Крик 45 секундта перезарядкасын жасайды екен, өте ұзақ. Но бірақ өте көп урон жасайды, және де қыпсы да көп по идее оның. 2х па, 3х па қып береді. Ты чё? Шошқа зомби достар, мне большой. Бұл ловушка қояды. Қазір көрсетемін бәрін, кете бәрі. Ұшып кетті ғой. Канал перезарядкасын бүйтіп істейміз. Так, М5 жетеді. Қараңыздар достар. Бұның мықтылығы соншалық мынандай нелерді сындырып істей алады, мынандай. Не үшін өйтіп сындыратынын білмеймін бірақ. М5 нөмірді бәрін сындырып істейді, мынандай. М5 3 большой, М5 6. Фук. Мына шошқа зомбидің қолы міне. Осындай. Так, міне ставить ловушки, R басып тұрсаңыздар 5 ловушкаға дейін қоя аласыздар. Сосын ол әр 30 секунд сайын өзінің ловушкасын толтырып отырады. И сосын сіздерге атса, ол 30 секундқа типа, жоқ, бүйтеді достар, оған атса примерно 15 секундқа көз қап-қарауды да сізге 30 секундтан кейін ол зат қайтадан пайдаланады. Так, келесі ол бізде Ревенант Огонь. Огоньды қазір көрсетемін сіздерге. Так, бұнда қолманда екен. Міне достар, Ревенант Огонь осындай. Кәдімгідей G2 атасыздар, осындай от шығады. Достар, мен айтпақшы қатты яркий болып кетсе, қатты қымбат компьютер. М5 6 сделать. М3 9. Ревенант Айсты көрсетейін қазір сіздерге. Мен походу бұларды сіздерге көрсеткен жоқ, мен де көрсеттім, білмеймін, нақты ұмытып қалыпты. Ревенант Айстың қолы осындай болады, кішкене гравитациясы да жақсы бұның. Админдікі бұл, жаңа Ревенант Огонь биптікі. Но бүйтіп атасыздар, просто так мұз атады мынау. Адамға дәл тисе қатып қалады. М3 9. Так, Ревенант Hell. М6. Кішкене күтейік. Так, имам дұрыс жатайын қазір. Опа, нормально. Так, М6 сделать. Дринко. Достар, бұл Ревенант Hell. Мен осыны бүгін қосқанмын. Қазір бұл қандай екенін көрсетемін сіздерге. Просто бүйтіп атасыздар. Оған тисе, оған молния ұрады мынандай. Бірақ бұған қыпысын жей ма, жемей ма білмей тұрмын соны. Жайма сүйек, мында кеш бауырым. Что-то құтырып баратсың ғой. М5 3. Отретілі. Міне достар, мынанға көрінеді екен, міне осындай болып тұрады. Ревенанттардікі де көріну керек, пайда басқа. Так, М5 3. Так, 9 Лорд. М5 6 сделать. Так, фук. М6 1 7. Мына достар, типа бұның мықтылығы бұл стихиясын ауыстырады, стихиясын. Қазір оңға огоньда тұр, мен жерде шығарып тұр сіздерге. Ені басыңыздар, ол лед, емасы огонь екен біреуін атады. Міне қараңыздар, лед атады, осындай алып жағады. Сосын, так, стихиясын ауыстырамыз қазір, смет стихий. Адамын антып чаш. Так, міне қараңыздар, жейді асасыздар, атады. Ол да осындай шығады. М5 3 9. Так, и яд. М5 М6, так. Фук. М6 1 7. Мына Ревенант Пойсон. Яғни яд. Бұның мықтылығы бұның кішкене скорсы бар. Осындай. И сосын жейді басаңыздар осындай ол шығады, ол да өртейді нелерді. Так, достар, қазір келесін көрсетемін. Келесі сол бізде Ревенант Телепорт. М5 6. Міне достар, бұл телепорттікі. Жалпы достар, өте мықты нелерді қостым мен етін. Пока алдағы уақытта да может быть қосатсам. Енді мен сіздерге бар қосқан заттарым осы. И достар, сіздерге келесі бөлімдерде мен етін толықтай магазинге барам. Сосын сіздерге қылыштардың модельдерін көрсетемін. Ал пока бүгін тек қана зомби класстарды ғана көрсеттік. И болды, басқа ештеңе айта алмаймын сіздерге. Келесі бөлімде может тағы жалғастырамыз. Сау болыңыздар, сіздер мұғалім Дринко. Давайте.